Семейліктер бірінші Наурыз алғыс айту күнін көтерінкі көңілгеймен атап өтті. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келетін мерекеде Қазақстандағы өзге етніс өкілдері қиын қыстау кезеңінде құшақ жая қарсы алған кеңпейілде қонақжай қазақ халқына алғыс айтты. Қалалық мәдениет сарайында тұрғындар назарына достық үйі мен оқу орындары өнерпаздарының қатысуымен концерттік бағдарлама ұсынылды. 2016 жылдың 14-ші қаңтарында Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Халқы Ассамблеясының құрылған күнін, яғни 1 наурызда алғыс айту күні етіп жариялаған болатын, сол жылы Қазақстан халқы бұл мейрамда алғаш рет атап өтті. Бұл қазақстандық патриотизмнің бірлік пен достықтың жарқын мерекесі. Біздің Семей қаласында 80-нен астам ұлттың өкілі бір шаңырақ астында бір мүдде бір тағдыр, бір болашақ жолында аянбай қызмет атқарып келе жатыр. 1 наурыз Қазақстан Халқы Ассамблеясының ширек ғасыр бұрын құрылған салтанатты күні. Олай болса, баршаларыңызды Қазақстан Халқы Ассамблеясының 25 жылдық мерейтойымен құттықтауға рұқсат етіңіздер. Алғыс айту күні қысылтаяң шақта бар ауыртпашылықты бірге көтеріп, тәуелсіз Қазақстан құру жолында аянбай тер төккен ел азаматтарының бір-біріне құрмет көрсету күні. Соңғы 4 жылда біз алғыс айту мерекесін тойлап отырмыз. Яғни бұл бүгінгі шараға ұйытқы болып отырған негізгі қатысушылар бүгін қалалық мәдениет сарайы мен қаламыздағы достық үйі. Барлық қалалықтарды, барлық қазақстандықтарды, семейліктерді және қала қонақтарын бүгінгі көктемнің алғашқы мерекесі алғыс айту күнімен құттықтаймын. Мерекенің басты мақсаты өскелең ұрпақты достық, бір-біріне деген құрмет пен толеранттылыққа, отансүйгіштікке тәрбиелеу, Қазақстанда ұлтаралық келісім мен қарым-қатынасты нығайту. Бұл күні қазақстандықтар бір-біріне құрмет көрсетіп, ризашылықтарын білдіреді. Үлкен болсын, кіші болсын, жастар болсын, барлығына біз үлгіміз, барлығына береке, бірлік тілейміз. Қайылып болса да барлығыменен достық үйінде, бәрі диаспорамен бәріменен біргеміз. Бәрімен де бақытты өмір кешіп жатырмыз, достығымыз жарасып жатыр. Балаларға да соны жеткізуге біз әр уақытта біз міндеттіміз. Ұсақ артымыздан еріп келе жатқан балаларымыз бар, ұрпақтарымыз бар, соның бәріне біз үлгі болып отырмыз. Сондықтан бүгінгі алғыс айту күні бәрімізге бақытты, жақсы бейбітшілік өмірменен жақсы ары қарай жалғаса берсін деп өзім тілек айтқым келеді. Хочу поздравить всех. Бұл мерекемен барша қазақстандықтар мен семейліктерді құттықтағым келеді. Аталмыш мейрам бірлік пен тұрақтылықтың нышаны. Қазақстанда тұрып жатқан барша халықтардың қазақ халқына деген алғысы, өзге ұлт өкілдерін бауырына басып, бір шаңырақ астына жинаған қазақ еліне деген құрметі деп білемін. Мерекелік концерт барысында достық үйіндегі ұлттық орталықтардың өкілдері мен қаламыздағы колледж студенттері әннен шашу шашып жиналғандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Гүлназ Қаукен, Абылай Мақсұтбек, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.